Маңғыстауда Баутина Аташ ауылдарындағы теңіз жағалауы түгелге жуық жекенің меншігіне өтіп кеткен. Соның салдарынан қарапайым тұрғындардың тынығып суға шомылатын жері жоқ. Халық күні кешеге дейін 100 метрлік аумақты пайдаланған, алайда оның да есі шығып құрылыс бастайтынын жеткізді. Аягөз Оралбайқызы тарқатады. Аташ елді мекені Түпқараған ауданында теңіздің жағасында орналасқан. Ауыл тұрғыны Аманғали Ақпаев теңіздің іргесінде отырып, халыққа ұлтарақтай жердің қалмағанына қынжылады. Осы кезге дейін олар алақандай аумақта суға түсіп, жағалауды өз күштерімен абаттандырып алған. Алайда бір апта бұрын жердің иесі келіп, босатуды талап етті. Талабымыз осы жағажайымызды халықтың игілігіне қарай осын бір алып берсекін жоғары жақтағылар бұлар бұл жердің дейтін осы 100 метр жағажайымыз, жан-жағымыздың бәрі мінекей мотор оңдайтын жан мекеме, оңымыз да, солымыз да, мұн жерге енді халықтың демалып, жазда балдардың түсуіне мүмкіншілік болмай тұр. Аталған жағалау кәсіпкер Дәурен Зәкеевтің жекеменшігіне 2006 жылы берілген. Ол жерді игеруді енді қолға алмақ, порт салуды жоспарлап отыр. Данная земля. Мемлекеттік актіге сәйкес жердің нысаналы мақсаты теңіз операцияларына арналған база салу. Екі жағымызда дәл сондай порттар жұмыс істеп тұр. Ескеретін жайт, тәуелсіз эколог сарапшының зерттеуі бойынша сол екі базаның санитарлық арақашықтығы 500 метр. Сондықтан бұл жағажайды демалыс орны ретінде пайдалануға болмайды. Әкімдіктегілер жағалау 2013 жылы аудан әкімінің қаулысымен жеке меншікке рәсімделгенін, ал 2020 жылы Баутин ауылы әкімінің шешімімен тұрғындар демалатын орын салуға берілгенін жеткізді. Сондықтан қазір теңіз жағасының нақты кімдік екені белгісіз. Мекемені көтеріп жүрген мәселесіне байланысты әлі әкімдікке ол мекеме тарапынан дейтін ешқандай сұрау өтініштер келіп түскен жоқ. Қазіргі таңда тұрғындардың өтінішін қанағаттандыру мақсатында аталған жер учаскесінің байланысты құжаттар жинақталып мемлекеттік жер инспекциясына тексеріс жүргізу үшін құжаттар толықтай жолданатын болады. 1400-ге жуық тұрғыны бар Аташ Баутин ауылына қарасты елді мекен. Бір шақырымдай жағалауы бар. Соның барлығы жекеменшікке беріліп кеткен. Аягөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы.